армысыздар құрметті көрермендер, бұл сөзіңіз аузыңызда бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Айман Болатқызы. Бүгін біздің студиямызға облыстағы ұлттық сараптама орталығының директоры Шалымбай Өтегенұлы Жандос мырза келіп отыр. Шалымбай Өтегенұлы, студиямызға қош келдіңіз. 5 қазанда елбасы халыққа кезекті жолдауын арнады. Бұл жолдау енді бұрынғы жолдаулардан ерекшелігі мынау халықтың әл-ауқатына, тұрмыс тіршілігіне, денсаулығына назар аударамыз. Назар аударатын осындай жағдайға келдік, жеттік деген осындай жолдау болды. Жалпы, не соның ішінде шалғай ауылдар, елді мекендердегі халықтың тұрмыс тіршілігін көтеруі қажет. Ауыл біздің алтын бесігіміз, ауылды дамытса, қалалар да дамиды, қалалар дамыса, бүтін еліміз дамиды, осындай үндеу болды. Осыған орай, жалпы енді халықтың әл-ауқаты, тұрмыс тіршілігі дегенде ең алдымен халықтың денсаулығы. Халықтың денсаулығы өте маңызды, ең басты орында. Денсаулық болу үшін әрине халықтың тұтынатын өнімі, тағамы, күнделікті тұрмыс тіршілігінде тұтынатын бұйым, киім-кешек барлығы да сапалы, жоғары сапада болу қажет. Онымен енді ұлттық сараптама орталығы әрине түрлі зерттеу жұмыстарын жүргізеді. Осы орайда тағамға болсын, өзге де мынау тұтынатын күнделікті бұйымдарымызға болсын. Жалпы жолдауда айтылған тапсырмалардан қазір орындалып жатқаны не, және орындалатын алдағы жоспарлар қандай, сол жөнінде өзіңізден білмекке шақырдық. Сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Айман. Негізі жыл сайын елбасы жолдауында бүкіл сұрақтарды қамтып отырады, оның ішінде медицина саласын. Биылғы жолдауда ерекше үлкен өзінің атауының өзі қазақстандықтардың әл-ауқатының өсуі, табыс пен тұрмыстың сапасын арттыру. Осы мақсатта алдымыздағы тұрмыстық сапасын арттыру мақсатында алдымыздағы 5 жылдың ішінде денсаулық сақтау салаларына барлық көздерден жұмсалатын қаражат ішкі жалпы өнімнің 10%-на дейін жеткізу деп сондай межеленіп отыр. Негізі медициналық қызмет сапасы халықтың әлеуметтік көңіл күйінің маңызды мәселесі болып есептеледі. Осы орайда енді елбасы басымырақ айтып отыр ғой, бұрын бизнеске көп көмектесіп келатыр, көмектесіп жатыр, бірақ сонымен қатар ең маңыздысы адамдардың қауіпсіздігі, денсаулығы маңызды деп атап айтып отыр. Сондықтан қазір енді азық түлікке, сапасына, дәрі дәрмекке, ауыз суға, балалардың тауарларына дейді, ойыншықтар болсын, киімдеріне, соларды медициналық сапалы зертханадан өткізу көзделіп отыр. Бұл жұмыстар енді біздің мына ұлттық сараптама орталығында жүргізіліп отыр. Қазір биыл біз осы аккредитация дейді, жаңағы халықаралық деңгейде, содан кеше осы 2 апта болды, жақсы сапалы өткізіп, алдында 9 облыстың мамандарын Америка Құрама Штаттарының денсаулық сақтау агенттігі CDC дейді мамандарды оқытып, біздің сол алғаш болып кешегіде 2 апта бұрын біздің осы орталық өтті. Бұл арада заманауи қондырғылар сәйкес болу керек, мекеменің жаңағы материал техникалық жағдайы дұрыс болу керек, және мамандардың біліктілігі болу керек. Осы 18 жылдың осы 9 айында біздің 75 маманымызды Қазақстанның әртүрлі қалаларында, жаңа Астана, Алматыда білімдерін жетілдірді. Сондықтан мынау енді айтатыным, жаңағы әсіресе шалғай аудандарда алғашқы медициналық санитарлық көмек қолжетімді болу керек. Сол мақсатта алдымыздағы келер жылдың 1 қаңтарынан бастап елбасы кеше атап айтқандай, сол елді мекендерде өздерінің жақсы жағынан көрсете білген қызметкерлерге 20%-ға дейін айлығын көтеру межеленіп отыр. Сондықтан мұндай жұмыстар енді мына ауыз су мәселесі қазір қарап отырсаңыздар, мына соңғы кезде қалада, облысымызда, аудандарда үлкен шаралар, үлкен жұмыстар жүргізіліп жатыр. Елді жаңағы ауыз сумен сапалы орталықтандырылған ауыз сумен қамту, тағам түрлі сапасын қамту деген мақсатта жаңа үлкен жұмыстар жүргізіліп жатыр. Соған біз үлесімізді қосып осындай жұмысты атқарамыз деп ойлаймын. Өкінішке орай кеше мына хабар бізге шұғыл хабар түскенде көрші облыстардың бірі Ақмола облысының Шучинска қаласында шұжық дейді, шұжық полукопченый жаңағы колбаса ғой, шұжық өнімдерінен кептірілген шұжық, содан жеп 2 жасар бала қайтыс болды. Қасындағы 2 бала тамақ ішкен, олар қазір ауруханада.
сондықтан сонда жағдайды болдырма мақсатында сырттан келетін болсын, ішкі өнімдер болатын болсын, осындай тез болатын тағамдарды біздің зертханалар зерттеуге дайын болу керек. Біз енді жаңа айтып отырмын, осы жылдың аяғына дейін үш ауданды тағы қостық аккредитациядан өтуге. 15189 деген жаңа ИСИДО бар, жаңа мына Мұғаджар, Шалқар және Қарғалы аудандарын өткізуге дайындап отырмыз. Ремонт жұмыстарын жүргізіп, заманауи қондырғылармен қамтып және мамандарын оқытып дегендей. Сондықтан мына енді биылғы елбасының жолдауы мына біздің салаға дәл келіп отыр, біздің жұмысымызды қолдап отыр деген сияқты. Енді жаңа ауыз су, сапалы ауыз сумен қамту деп айтып өттіңіз. Жыл басынан аудан жалпы облыс бойынша ауыз сулар тексеріліп, сынамалары алынып, олардан нәтижелер қалай шығарылды? Ол үнемі ауыз су мәселесі басты назарда. Біздің аудандарда 12 ауданда 12 аудандық бөлімшелер бар. Сол ауыз судың сапасын, қауіпсіздігін үнемі тексеріп отырамыз. Самалы жаңа нормадан ауытқушылық болған жағдайда біздің қоғамдық денсаулық сақтау басқармалары, департамент мамандары шара қолданып отырады. Енді ауылдық жерлерде шалғай ауыл деп жатырмыз, құдық қазып, құдықтан су ішеді ғой. Енді біздің жерасты суларымыз мол, әрине Ақтөбе облысында жалпы ауыз су мен сапалы ауыз сумен қамту ол негізі жақсы жолға қойылған, жақсы орында. Енді мынау шетелден бізге келетін импорт тауарларды сіздер қаншалықты деңгейде оларды бақылап отырасыздар? Енді қазір бизнеске қолдау деген бір жағынан бір не бар ғой, заң бар ғой. Сондықтан егер тұтынушылардан жаңағыдай арыз шағым түсіп жатқан жағдайда, немесе бізге мемлекеттік тапсырыс болғанда ғана тексереміз. Ал бейберекет ана ойыншықты мына ойыншықты базардан барып тексере алмаймыз. Егер жаңағыдай арыз шағым түссе, немесе құзырлы органдардан, жаңа прокуратурадан, әкімшіліктен сонда тапсырма болған кезде біз жаңағыдай тегін тексеріп береміз сапасын. Ол жыл басынан мәселен осындай оқиғалар болды ма? Белгілі бір елдерден келіп жатқан? Ондай әзір бұндай болған жоқ, бірақ біз енді тағамның әртүрлі биылдың өзінде 227 көрсеткішке біз расширили показатель, 227 көрсеткішке тексерілатындай жағдайға жетіп отырмыз қазір. Қазір тамақтың әртүрлі, мысалы кока-кола дейтін зиян болып жатқан қазір балаларға, мысалы чипсы, кириешки де солардың әртүрлі адам ағзасына зияндығын біз тексеретін жағдайға жетіп отырмыз. Жаңағы шұжық өнімдерінің халалдығын, мысалы онда доңыздың ДНК-сы бар ма жоқ па, сондай да тексеретін биыл біз жаңадан методика енгіздік. Барлық жағынан тексеруге дайынбыз біз. Әрине, сіздерді білеміз, өзіміз де куә болып жүрміз. Түрлі мынау базарларда, сауда орындарында акциялар жүргізіп тұрасыздар. Биылдыққа қандай өнімдерге осындай тексерулер жүргізілді? Біздің өзіміздің жергілікті сауда орындарында, базарларда болсын. Базарларда, аудандарда біз 15-тен үстінде акция жүргіздік, тегін акция. Шалғай аудандарға бастадық, бірінші Ырғыз ауданында болдық, Әйтеке-биде болдық. Қаланың жаңа базарларында тегін жаңа көкөніс өнімдерін. Енді өкінішке орай көптеген, мысалы мына уақытынан ерте, ол сезонды болады әрбір дақылдар, қарбыз, қауындар сол 42-те пісетін болса, тамызда пісетін болса, шілделерде бізге күмәніміз болды да, сосын біз өзіміз сатып алып тексеріп көрдік, онда жаңа нитраттың мөлшері 2-3-4-5 есеге дейін көбейгені болды. Жаңа аудандарда, Ырғызда соған ұсыныс беріп дер кезінде жаңағы сөреден алып тастағанда жаңа ұлттық қоғам денсаулық сақтау департамент мамандары, санитарлық солардың құқығында бұл. Енді ұлттық сараптама орталығы жалпы белгілі бір адамдар сіздерге жүгінгенде ғана тексеру жұмыстарын жүргізесіздер ме, әлде жоспарлы тексеріліп жатқан? Жоспар болады. Біз мына қоғамдық денсаулық сақтау департаментімен бірлескен жоспар жылдың басында. Және жоспардан тыс жаңағыдай ауру мөлшері көбейіп жатса, ішек аурулары жаз айларында әртүрлі ауру болып жатқан кезде бізге тапсырма түседі жаңағы қоғам денсаулық сақтау департаменттерінен, осындай нысанға шығайын деп жатырмыз, осындай нысандардан жаңағы осындай тамақ өнімдерін тексеру керек деп. Мемлекеттік тапсырыс берген кезде біз тегін жүргіземіз. Ал жалпы қазіргі атқарып жатқан жұмыстар қандай, нақты өздеріңіздің міндеттеріңіз? Біз енді күнделікті жұмыс аудандардан, қаладан жаңағы камеральный дейтін санитарлық дәрігерлер өздерінің жоспары бойынша, немесе денсаулық сақтау министрлігінің тапсырмасы бойынша әр облыстарда әртүрлі бір ауру шыққан кезде, немесе сырттан келген тамақ өнімдерінің жаңағы сапасына күмән болған кезде сондай тапсырыс беріп, біздерге
жаңадай пробаларды әкеліп тапсырады зертханаға. Мысалы, әсіресе мына қазір балабақшаларды біз бірлесіп тексеріп жатырмыз. Балалардың жаңа арасында ауру жұқпалы болмау үшін тамақ өнімдерін, сосын әртүрлі сүртінділер, смыф дейді жаңағы, суларды қандай ауызсуды пайдаланып отыр, соларды біз қарап отырады. Біздің санитарлық дәрігерлер, эпидемиологтар қай жерде қандай аурулар балаларына көбейіп баратыр, сол кезде солдай тапсырады. Осындай топтық мәселен уланулар немесе топтық жаңа инфекциялық ауруға ұшыраулар болды ма біздің облысымызда? Біздің облыста болған жоқ. Мына көрші кешегіде Атырау облысының жаңа мұнайшыларының арасында болып жатыр көптеп. Ақтауда, сосын кеше жаңа Көкшетауда жаңа бір бала қайтыс болды деп жатыр ғой. Сондай оқиғалар біз енді сондай болдырмау мақсатында біздің мына санитар дәрігерлер бізбен бірлесіп осы жұмысты үнемі бақылауда. Бізде демалыс, сенбі демалыс деген жоқ. Сондай жаңағыдай скользящий график дейді, сонымен біздің мамандар жұмыс жасап жатыр қазір. Жалпы тексеру, сараптама жүргізу барлығы тегін, ұлттық орталықта тегін жүргізіледі. Тегін жүргізіледі. Жалпы Өтегенұлы, әңгімеңізге рахмет. Енді жолдау жөнінде әлі де әрине қазір түрлі топтар, мынау жұмыс топтары келіп жатыр біздің облысымызға, Астанадан. Олар да халыққа түсіндіріп жатыр. Сіздер де өз салаларыңыз бойынша халыққа түсінікті жеткізіп жатырсыздар. Әрине, алдағы уақытта студиямызда күтеміз, еңбектеріңізге жеміс тілейміз. Келіп тұрыңыздар. Рахмет. Құрметті көрермен, бізге берілген уақыт осымен өз мәресіне жетті. Студиямызға келіп сұрақтарымызға жауап берген облыстағы ұлттық сараптама орталығының директоры Шалғымбай Өтегенұлы Жандосов. Бүгінге осы, амандықта жүздескенше.